Баршаға сәлем. Сіздермен бүгін үй жағдайында қарапайым әдіспен осындай сәукеле нан жасаймыз. Ең алдымен кәдімгі біздің күнделікті қолданыста жүрген дұрыш, қант, тұзымыз, сұйық майымыз, содан кейін сүтіміз, осыларды салып, қантымызды, тұзымызды ерігенше араластырып аламыз әбден. Содан кейін ұнымызды салып, үстіне қамыр илейміз. Қамырымыз өте жұмсақ емес, сәл ғана қаттылау болу керек. Қатты жұмсарып кетсе, сәукеле нанымыздың формасы шықпай қалады. Сол себептен сәл қаттылау ғып нан илеп аламыз. Неке. Қаттылығы осындай болу керек. Ашығанын күтеміз. Ашыған қамырымыз дайын. Енді осыны сәукеле нанның формасына дайындап аламыз. Бір үлкендеу домалақтап, бір күлшені домалақтап аламыз. Содан кейін сәукеле нанның жоғар жағын өреге осындай екі бөлікте кесіп аламыз. Осы екі бөлек болады бізде. Осы екі бөлекті дайындап қоямыз. Енді осыны сәукеле нанымыздың жоғары жағына қоюға осындай орап қойып қоямыз. Енді менде сәукеле нанның формасы қарапайым қолдан жасалған. Неке қағазбен жасап, сыртын фольгамен орап қойған. Орап, қамырымызды саларда майлап дайындап қоямыз. Арнайы формалары болады, бірақ мен өзім өте қағазбен жасап, сыртын фольгамен орап қойғанмын. Енді күлшемізді жайып кесіп аламыз. Сопақша етіп кесеміз, өйткені қазір ортасын осы құралмен кесеміз. Сіздер қолдарымен кессеңіздер де болады. Арнайы осындай құрал болмаса, қолмен кесіп шықсаңыздар болады. Осымен толықтай кесіп шығамыз. Енді арасын ашамыз. Арасы кесілмей қалған кездерде болады. Соны ашып жібереміз. Осыны енді арнайы формаға көлденең етіп саламыз. Неке. Сол кезде ұзыннан кесілген жерлер ашылады. Форманы үлкендеу етіп жасасаңыздар да болады. Керек емес артықтау қамырларын кесіп тастаймыз. Астын бір-біріне қосып жабыстырамыз. Тапамызға салып, араларын ашып, жоғар жағына дайындаған қамырымызды саламыз. Содан кейін бұнда артынан бір-біріне қосамыз. Артық керек емес жерін алып тастаймыз.
бірден тапаға салып дайындап алғандарыңыз дұрыс, өйткені босап кетеді. Енді осыны жұмыртқа жағамыз. Сосын айта кететін, пеште пісіп жатқанда ең бірінші үстіңгі жағы пісіп кетеді. Содан кейін соған кішкене фолькадан кесіп алып, үстіне көп қойсаңыздар, екі жаны піседі. Сонда сәукелеміз толықтай пісіп шығады. Кунжутымызды себеміз жұмыртқадан кейін. Содан кейін жоға жағына қосымша тағы да мак септім. Мен мына жерде көп себіліп кетті мак. Мінекей, осыны енді 180 градуста 30 минутқа пешке қойып аламыз. Жасап көріңіздер. Арнама тіркеліп, пікір қалдыра кетіңіздер.